Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Біз бүгін өз кәсібімен нәпақасын тауып жүрген азаматтың жұмыс орнына келіп отырмыз. Ал енді осы кәсіп қалай басталды, қалай жүрді, осының барлығын білу үшін ағамызбен сұхбаттасып көрейік. Ассаламу алейкум, аға. Уағалейкум. Алдарыңыз қалай? Жақсы. Жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Алхамдулилла, аман есен жүріп жатырмыз. Аға, енді қарасам, кәдімгідей жұмыс жүріп жатыр. Он шақты адам жұмыс істеп жатыр. Енді осы кәсіпті қалай бастадыңыз? Неден бастадыңыз? Мен енді өзім мамандығым инженер-механик. Осы темірге жақында болды. Сонымен неден жағы кеңес үкіметінен кейін, егеменді алғаннан кейін бір кәсіппен айналысу керек болды. Мекемелерінің бәрі тоқтап қалды. Сонымен осы кәсіпті ыңғайластырдық. Сол 2000 жылдан бастап нақты осы кәсіппен айналыса бастадық. Оған дейін жаңағы сварочный жұмыс істейді, электрдәнекелеу, қақпа жасау, торлар жасау, терезеге решетка, сондайлармен айналыстық. Бірінші мына бір станок сатып алдық, бір қондырға. Неге осындай ой келді, мына тор тоқу? Енді мынау мекемелердің көбісінде, мекеме тоқтап қалған кезде мындай торды тоқитын, оларда өздерінде бұрын мекемелерде цех болған. Олар цех тоқтап қалды. Бірақ құрылыс жүріп жатыр да. Құрылыс жүргеннен кейін құрылысқа мынау өте қажет нәрсе. Жаңағы мықты болу үшін, үйдің құрылымы мықты болу үшін, үйдің жаңағы қабырғасы мықты болу үшін, үйдің едені мықты болу үшін, шатыры мықты болу үшін осы салынады осы. Мынау өзі Алматының өзі сол сейсмологиялық аймақ. Соны біз енді осыны жасап жатырмыз қазір осымен. Қазір 2000 жылдан бері айналысып жатырмыз, 17 жыл болды. 17 жыл болды. 17 жыл болды. Түбегейлі осы торды тоқумен айналысқаныңызға 17 жыл болды. 17 жыл болды, иә. Ұлт көсемі Ахмет Байтұрсынұлының басқадан кем болмас үшін біз білімді, бай, хәм күшті болуымыз керек. Білімді болу үшін оқу керек. Бай болуға кәсіп керек. Ал күшті болуға бірлік керек деген қанатты сөзін өзіне ұстаным еткен Мейірхан ағамыз кәсіппен айналысқан көп жылдан бері бір кісідей тәжірибе жинақтаған. Асеке, өзіңіз жұмысыңыз таныстырсаңыз, мынау қандай аппарат, бұмен қалай жабыстырады? Бұл жаңағы көп тоқалы дәнекерлік сварка дейді ғой, сварка. Станок. Бұл аппараттың ерекшелігі неде? Бұл аппараттың ерекшелігі бит дейді ғой. Бірінші биді жақсы болады. Екінші жаңағы үлкен объемный жұмыс шығаратын. Заказды тапсырысты ертерек жіберуге ерекшелігі сода болғастанатын. Енді бұл аппарат қай жақтыққа, қанша уақыттан бері осымен жұмыс істеп келе жатырсыздар? Бұл аппаратты негізі өзіміз ойдан жаңағыдай өшердікке шақтық емес. Осы Қазақстанда өзіміздің токарныйлар, электриктер өшердегілер ойлап тапқан. Сонда мынан ешқай еш жер өндірмеген? Негізі өндірген ғой. Қытайда, Россияда өндірген. Олардікі жаңағыдай мына готовочный төрт одноточный бір батты ойлап алады. Бұл жаңағы самодельный өзіміздің ойлап тапқан. Көрдіңіз ғой, әр точкасы өзімен өзі басып алады. Жеке-жеке, кезек-кезек, тас-тас-тас, иә? Сонда бұны өздеріңізге мекемде барынша жасаған түрлеріңіз осы. Жақсы, енді бұл аппаратпен күніне қанша тор шығарасыздар? Бұл аппаратпен жаңағы бізде мына станоктар бар. Бұлармен жаңағыдай 150, мысалына 10-да 10 деп айтады, 150 тоқсақ, мынамен 200-250 тоқуға болады. Мынау жаңағы кесетін тапсырыс берушінің рәзімдерін сымын кесетін қайсы деп айтылады. Рубрикасы дейді осы. Бұл енді өлшемін қанша болса да кесе береміз? Қанша? 5 метрге жүріп кеседі. Тапсырыс берушінің. Жақсы. Әртүрлі заказдар болады. Қысқаша рәзімдері жаңағы кірпіштің арасы тасталатын. Сонда біртіндеп жинайтын станок болды. Қалай жұмыс істейді, бір көрсетсеңіз? Біреуін тоқып көрсетейік сізге. Бұны жаңағыдай біртіндеп жинайды.
Мынау қалай жабысып жатыр сонда? Бұл жағы бізде 220-лық тоқпен мынау меттен тоқ өткізеді. Жаңағы контактнисі бар екен. Сонда екі жақ ток арқылы жабысады ғой сонда, иә? Енді бұған кез келген адам жұмыс істей ала ма? Бұған жаңағы кез келген адам болғанда бір 15 күндей жұмыс істеп үйренеді. Жаңағы көрсеттік қой, көп бірінші келгендерді сояққа жіберіп, 15 күндей көздерін үйретіп, одан кейін жайлап осындай станокқа қоямыз. Бұны енді аппарат тек қана жабыстырады, қалған жұмыстың барлығын адам өз қолымен істейді, иә? Бұл аппаратпен адам бір күнде бір адам қаншасын тоқия алады осындайдан? Енді размерге тапсырысқа байланысты, мына размерлерден мысалға 500 үстіп шығаруға болады. Ал енді көрейік қалай тоқи деген. Жақсы, көрсетіп отыр. Бұл жаңа бір жарым кірпіштің арасына кететін осындай тапсырыс берілген заказ. Кірпіштің арасына сал тоқпайды, иә? Мынау енді жабысқан дүние шығып кетпейді ғой, иә? Жоқ, шықпайды. Ол 100%-ға гарантия береді. Қолынан іс келетін қабілетті жігіттердің басы қосылған бұл жерде күні-түні жұмыс тоқтамайды. Өйткені тор тоқуға көп уақыт кетеді. Сондықтан да екі ауысыммен жұмыс істеуге тура келеді. Жұмысшылардың еңбек ақысы істеген жұмысына қарай төленетін болғандықтан да олар түнде де жұмыс істеуден тартынбайды. Енді аға, әрбір жұмыстың өзіндік қиындығы болады ғой. Енді бұл кәсіпке келу үшін де көптеген жұмыстар атқарылған шығар. Мысалы, шығын шықпай кіріс кірмейді деген қазақтың бір сөздері бар. Енді мына өндірісті жүргізу өте қиын. Оған бір басында көп шығын кетеді. Бір өзі жүйеге қойып алғанша, бір жүйеге қойып алғаннан кейін оның өткізуі бар. Жаңағы бірінші тапсырыс келуі, содан кейін барып енді ары қарай жұмыстың жүруі. Енді мынаның жаңағы жүйеге қойғаннан кейін бірте-бірте мына екі жаңадан екі қондырғыны биыл қойып жатырмыз. Иә. Мына өзінен өзі тез-тез жасалатын нәрсе. Бұрын оны қолмен тоқитынбыз. Қолмен тоқып жатқан әлде де бар. Бірақ енді мынаны жылдамдату үшін жаңағы заказ тапсырыс көп келген кезде үлгере алмай қалмаймыз. Сол енді тапсырыстың алдын аламыз деп жасап жатырмыз. Бұрын жаңағы қолмен сымды қиятын болгарка дейтін жаңағы немек сонымен қолмен қиылатын тұғын. Қазір мынандай қондырғылар қайшылар алдық, темір қайшылар. Өзі тоқпен істейді, сол тез қиылатын, сондай арматураны да қия береді, сондай нелермен жасап жатырмыз. Асылбектің бұл жерге келгеніне 4 жылға жуық уақыт болған. Бастапқыда қарапайым жұмысшы болған ол, бүгінде осы цехтің бригадирі. 20 шақты қызметкердің бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, жұмыла жұдырық болып жұмыс істеуін басты назарда ұстайды. Осы жерде бірінші ал басында келген кезде өзіміз қолдан тоқыдық. Бұнандай одноточный сваркілер болады, солармен сваркілеп, алдын қолмен жасап жүрдік. Одан кейін жаңағы бастықтардың тапсырысы беріп, соны қалдырғаннан кейін мынандай станоктарға көшіп жұмыс істеп келе жатырмыз. 4 жылдай болды. Енді қазір біздің тоқып жатқанымыз 7-8 түрі бар. Күніне жаңағыдай аралары жиі болмаса, жаңағы үлкен болатын болса, жаңағыдай 200-300 тоқуға болады. Аралары жиі болған сайын 150-100 болады. 200-300 тоқитындар бар. Барлығын қосқанда біз бірінші квадрат шығарамыз, осыға 4000 квадрат келетін болса, бүгінгі тон тоқып шығаруға тырысамыз. 4000 квадратта 1,5 мыңдай шығып дайын болады. Бұл жердегі жұмысшылардың іс әрекеттеріне қарап, олардың ширақ екенін көруге болады. Мынаған қараңыз, қалай тез, қалай жылдам тор тоқиды, тіптен көзілеспейді. Оларды сықылдаған темір роботтармен жарысып, жұмыс істеуге тәрбиелеген қажырлы еңбек екені сөзсіз. Міне осындағы мамандар күніне дәл осындай тордан 200-250-ін тоқиды екен. Бұл жерде қызметкерлер, біз өз халқымызға, отанымызға адалмыз дейді. Неге дейсіз бе? Өйткені бұл жердегі мамандар өздерінің жұмысына оқыптылықпен, тиянақтылықпен қарайды. Және әрбір тоқыған торларына адал. Егер әрбір адам өзінің жұмысына адал қарайтын болса, онда ол өзінің халқына адалмын деп есептей алады. Қолынан келгенше қызмет істесе, еліне адал қызмет істесе,
бірден дипломмен, анамен, намен емес, ол қолына не келеді соны істеп, мысалы адалына істесе, ол елімізге деген пайдасын тигізіп жатыр деп ойлаймын мен. Қанша-қанша ғимарат, қанша үйлер, қанша баспана салынып жатыр. Соғаның осының бірден бір пайдасы осы, көмегі осы қазір. Әрбір қаланған кірпіштің ортасына салынатын тосеткі бұл. Бізге мынандай керек еді, осындай полға қандай қор көздің қандай болады, 15-15 ба, 10-да 10 ба деп, сонда соған бүгін шүгіне дейін бәрін түсіндіруге біз тұрсамыз. Шатырға мысалға, не құрлым қоры аз болса, шатырдың жақсы мұқты болады. Үйдің ішіндегі полға, енді еденге сол қоры қатты жиі керек емес, оған 15-15 жете береді. Сондай-сондай нелерін бәрін түсіндіріп береміз. Сондықтан ол сапасы да сол кезде оларда көреді. Келіп өздері көп тапсырыс берген кісілер, хабарласқандар келіп өз бірінші көзін жеткізеді, келіп көреді. Мынау менің сеткімнің сапасы қандай екен. Сетке жерге ұрып көреді, шашылып кетпей ма? Оның жаңағы дәнекерленген жері мықты ма? Сондай деді. Өзі жаңағы құрылыстың талабы бойынша строительные нормы и правила дейтін бар, СНИП. Соның құрамы бойынша 2 миллиметрден 2 миллиметр егіз сым бір-біріне кіру керек. Дәнекерленген кезде, ана басылған кезде. Сол балғаның басқан несі мықты болу керек. Сол бірден қатып қалу керек. Сондай нелері бар, сапасына жақсы қараймыз. Адамды жалқаулық өлтіреді, тәкаппарлық күйретеді. Ал ұясынан ызыңдап шығып, бал жинап қайтатын аралар секілді адамдар да тынымсыз әрекет ететін болса, Алла ол пендесін ризықсыз қалдырмаса анық. Мейірхан ағамыз да бұл істі дәнекерші болудан бастаған. Талай қиын күндерді басынан өткерген, сүрінген, құлаған, қиналған, бірақ ешқайсына дес бермеген. Ақыр соңында міне осылай бір кәсіптің иесі болып шыға келді. Жұмыстарыңызға қаншалық адалсыздар аға? Иншалла, енді мынаның мысалға сымды біз базадан, жаңа темір базадан сатып алғанда 3 деп айтылады. Бірақ ақиқатында бұл 2.5. Біз сол жарнамаға 2.5 деп жаздық. Сосын мынаны 90 дейді, бірақ 90 емес, бұның ені 85. Сол ақиқатын айтамыз. Енді пайғамбарымыз хадисінде айтқан, сендер бір затты үлестіріп сататын болсаңдар, оны кем кетігін айтыңдар деген. Біз кем кетігіміз нақты несін айтып береміз. Сымның қалыңдығы мынандай, ені мынандай, мұнаусы мынандай, өзің шаршы несі метр квадрат дейді, соны қанша екенін нақты айтып береміз. Сонда адам ісімізде береке болады. Жақсы, Алла разы болсын. Енді сіздерде қазір қанша адам жұмыс істеп жатыр нақты? Нақты енді қазір 20 шақты адам. Қазір біз бұла түнде де істейді. 10 адамдай 12 адам түнде істейді де. Қалғандары сосын қатты мынау тапсырыс болып жатса, 4-5 адам кеп тағы да істейді. Қосымша адамдар істеп тұрады. Адамның өзгелерден бір артықшылығы болса, ол имандылығы. 5 уақыт намазын қаза қылмайтын ағамыз үнемі жұмысшыларына бір темір жабыстырсаң да адал істе, өзгені өзіңдей көр деп насихатын айтып, өзі де соған әрекет етеді. Міне, нағыз ерен еңбек иесі деген осы. Сізден қызық қой көреді өз жұмысым өзіміз. Оқып жатқандардан, жазып жатқандан гөрі өз жұмысым өзіме ұнайды мысалы. Ешқандай намыстанатын да жұмыс емес қой. Қарапсаң, екінің бірі істей алмайтын да жұмыс, былай қарасаңыздар. Өзіме ұнағаннан кейін жүрмінде үш күнде біраз болды. Әрине мен мақтанып айтам, бұл менің кәсібім. Мен бұдан 4 жыл бұрын да осыны өзіміз басқа жерлерде жасаған, басқа фирмаларда. Мен мақтанып айтам. Анау мынау жұмысшылардан қарағанда айлығы жақсы, тұрақты. Күнделік аламыз десең күнделік аласың, 10 күндік аламыз десең 10 күндік, аймамай аламыз десең аймамай. Сол үшін мен бұны мақтана аламын. Иә, осы кәсіппен енді мақтанатын себебіміз бұған енді адам өзі табандылық керек бұған. Табандылық пен төзімділік керек. Бұның барлық сырлары бар. Ноу-хау дейді ғой жаңағыдай. Бүгінгі бәрін біліп, қай жерден қалай болу керек. Ол үшін өзің сол жерде содан өтуің керек. Өзің слесарь болуың керек. Соның маманы болу керек, майталманы болу керек. Әрі өзінің кәсіптің майталманы болу керек. Сол басынан бастап, соның мен анау мына станоктың басында тұрып өзімді оқығанда уақыт болды. Мына сынды түзеткен өзімде уақытымда өткен. 2 жыл солай жүрдім. Содан кейін тәжірибе жинап, бірте-бірте жан жақтан жұмысшыларды қабылдай бастадық, соларды үйрете бастадық, сөйтіп бастап кеттік.